Солтүстік Қазақстан облысында екінші рет тасыған Сергеев қоймасында су деңгейі түсе бастады. Бүгін таңертең 360 сантиметр болды. Синоптиктердің болжауынша, қазір Есілдің суы Петропавлға жақындап қалды. Соңғы мәліметке қарағанда, өзеннің қала маңындағы деңгейі 13 метрге жуықтайды. Облыс орталығында 1000-дай үй әлі су астында тұр. Тасқыннан зардап шеккен тұрғындар 12 эвакуациялық пунктке орналасты. Оларға мемлекеттен 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде бір реттік төлем беріліп жатыр.